Қайырлы күн. Эфирде Бықымы жаңалықтары. Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде қалмақ елінен қонақтар келді. 21 қыркүйек күні Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде Градовиков атындағы Қалмақ университетінің өкілдері, ғылыми және сыртқы жұмыстар жөніндегі проректоры, филология ғылымдарының кандидаты, доцент Емеев Владимир Ачирович, және аграрлық факультет деканы, ауыл шаруашылық ғылымдарының докторы, профессор Натыров Аркадий Конурович келген болатын. Қонақтар университетіміздің педагогика және жаратылыстану география факультетінден болып қайтты. Педагогика факультетінде қонақтардың қатысуымен дөңгелек үстел өткізілді. Ғылыми кеңес өткізілу барысында Емеев Владимир Ачировичке, Натыров Аркадий Конуровичке, Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің құрметті профессоры дәрежесі берілді. Бұл ретте қонақтар университет ректоратына артылған сенім мен үміт үшін үлкен алғыс білдіре отырып, университет ректоры Асхат Сәлімұлына Қалмақ ел үкіметі басшысы Игорь Изотовтың атынан құрмет грамотасын табыстады.